Саламатсыздар ма, азаттық жахан жаңалықтарының апталық шолуын ұсынады. Бүгінгі бас тақырыптар. Көшедегі көпшілік пен парламенттегі көпшіліктің тартысы. Арменияда не болып жатыр? Руки прочь от русских школ! Популизм мен орыс партиялары екпіндеп тұр. Латвиядағы сайлау. Ингушетия мен Шешенстан арасында жер дауы туды. Мерседес ең заманауи электромобилін көрсетті. Пашинян осы апта тағы да қолына дауыс зорайтқышын ұстап, шеру бастап көшеге шықты. Кезінде үкіметке қарсы көтерілген парламенттегі оппозиция өкілі енді парламентке қарсы талап қойған үкімет басшысының кейпінде көрінді. Еревандағы жаңа саяси толқудың себебі не? Бұл шиеленіс кім үшін тиімді түрде шешілді? Бір сараптап шығайық. Көшедегі көпшілік пен парламенттегі көпшіліктің текетіресі. Мыңдаған Армения тұрғыны реформашыл премьер-министр Никол Пашинянның ерте сайлау өткізу талабын қолдап, сейсенбіден бастап шеруге шықты. Сәл бұрын парламенттегі бұрынғы билік депутаттары сайлауды келесі жазға дейін қалдыра тұратын заңды мақұлдаған еді. Республикалық партияны отставкаға кетіру үшін жиналдық. Премьер-министр Никол Пашинянды қолдап, бастаған ісін аяқтасын деп тұрмыз. Халық үшін жақсылық қылғысы келетін бір адам болса, ол Пашинян. Мамыр айындағы оппозицияның жаппай наразылық шарасынан кейін үкімет басшысы болып сайланған бұрынғы депутат Пашинянның бұл жолғы нысанасы, экс-президент Серж Сарксянның парламентте әлі басым көпшілік болып отырған жақтастары. Көшедегі саяси көпшілік те Сарксянның кезінде сайланған депутаттар корпусын жылдам жаңартуды қалайды. Премьер-министрдің үндеуін естіп, оны қолдау үшін, көзқарасымызды таныту үшін шеруге шықтық. Неғұрлым тез мерзімінен бұрын сайлау өтсін деп талап етеміз. 43 жастағы бұрынғы журналист Пашинян жылдың соңына дейін Сарксянның үкімет пен парламенттегі жақтастарын азайтам деп үміттенгенімен, ол саясаты жылдан жүзеге аспай қалған. 10 жыл Арменияны билеген Сарксян көктемдегі жаппай наразылықтан соң отставкаға кеткенімен, кезекті парламент сайлауы 22 жылы өтуі керек болатын. Революцияшыл Пашинянның ұзақ күткісі жоқ. Бұл заңды мақұлдау арқылы республикалық партия мен күштер ресми түрде елде контрреволюцияшылардың барлығын білдіріп қойды. Парламенттің вице-спикері Эдуард Шармазанов сейсенбіде мақұлданған заң жобасы ерте сайлауды тоқтатуды емес, депутаттардың бостандығы мен құқықтарын қорғауды көздейтінін айтты. Шармазанов сияқты бұрынғы билік партиясы өкілдерінің сөзін елең етпей парламент ғимаратына бұзып кіргісі келіп, ентелеп тұрған жақтастарын Пашинян сабырға шақырып, депутаттармен келіссөз жүргізді. Ол мерзімнен бұрын парламент сайлауын өткізу үшін премьер қызметінен кете тұруға да мақұл екенін айтты. Жемқорлықтан арылуға шақырып, экономикалық реформа жасауды талап ететін Пашинян ел ішінде танымал болып тұрған кезде ерте сайлау өткізіп үлгергісі келеді. Ол республикалық партиядан бөлек өзінің коалициялық үкіметіне кіре тұра сайлау мерзімін созу туралы заңды мақұлдаған Гүлденген Армения, Дашнак Чутун және Сарукян сияқты партияларға да наразы екенін анық білдірді. Қазанның 3 мен 4 күндері осы партияға мүше 6 министр мен губернаторды қызметтен алып тастады. Пашинянның бұл әрекетіне парламенттегі көпшіліктің қарсы шығар қайраты болмай тұр. Бірақ республикалық партия фракциясы бейсенбіде сайлауды жазды өткізу жоспарынан айнымайтынын мәлімдеді. Соңғы жылдары өршіп тұрған әсіре ұлтшыл я оңшыл популизм Еуропадағының жас мүшесі Латвия үшін де сынаққа айналғалы тұр. Сенбі күнгі сайлауда оппозициялық ресейшіл партиялар парламент көтуге тырыспақ. Әлеуметтанушылар бұл жолы билік коалициясы сыр беруі мүмкін деп болжайды. Елдегі саяси ахуал туралы «Настоящее время» жобасының репортажынан білейік. Эдгар Строц кімге дауыс беретінін әлі білмей дал болған орыс тілді латвиялықтардың бірі. Мне проще выбрать, за кого не голос. Қай партияға дауыс бермейтінімді айту әлдеқайда оңайға түсер еді. Қалай болса, солай қараса тиімсіз топты таңдап алу қаупі бар. Соңында қатты тартысқа түсетін 4-5 партия қалады. Латвия халқының 25%-ы орыс тілділер. Ішкі саяси жүйеде латыш және орыс партиялары болып бөліну бар. Латыш партиялары қазір коалиция үкіметін құрып отыр. Олар Бірлік партиясы, Жасылдар мен Шаруалар одағы, Ұлттық бірлестік пен 10 шақты ұсақ ұйым.
Рейтингіде үшінші орында тұрған елдің бәріне қарсы популистердің КПВЛВ партиясы. Орыс партияларының ішіндегі ең танымалы – Согласие. Оның басында тұрған Рига мэрі Нил Ушаков. Одан бөлік Латвияның орыс одағы бар. Бұлардың ұраны – орыстарды қорғайық. Руки прочь от русских школ! Латвияның орыс одағына егде тартқан адамдар ресейлік телеарна көретіндер және Кремль саясатын қолдайтындар дауыс береді. Мы будем бороться и... Күресе береміз. Ұлттық сана сезім енді қалыптасып келеді. Болашақта күшейе береді. Билік басындағылар назар аударуға және мүддемізді елемеуді тоқтатуға мәжбүр болады. Латвияда сайлаушылар ұлттық ерекшелікке қарай дауыс беріп жатады. Өз адамдарымызды қолдаймыз дейді ригалық орыс тілді радиостанция журналисі Вадим Радионов. Потому что и политикам в первую очередь. Бұл саясаткерлерге де тиімді. Бұлайша бөлінуді үкімет деңгейінде қолдайтындар бар. Парламент спикерінің ұлттық блоктың риторикасына қарап отырамыз. Сайлау алдында ұлттық мәселелер өзекті бола түседі. Латыш партияларының орыс тілді сайлаушылардан қолдау табуы сирек. Бір саясаткер ашық түрде, егер бір орыстың дауысын иеленсек, екі латыштың дауысынан айырыламыз деді. Байба Жилинска КПВЛВ партиясына дауыс бергісі келетін ригалық. Бұл партия қазіргі билікке тұтас қарсы шығады. Ұлт мәселелерін қозғамайды. Я считаю, что если они попадут в сейм, они будут... Сеймге саланса көп нәрсені өзгертеді деп ойлаймын. Өзгеріс басталуы мүмкін. Қандай да бір қозғалыс болған қалаймын. Қазір бәрі дағдарып тұр. Потому что, чтобы началась какая-то движуха, потому что сейчас все застряло. КПВЛВ популистері бір жыл ішінде рейтингіде үшінші орынға шықты. Сайлаудан кейін Согласие партиясымен осылар коалиция құруы мүмкін. Бұл сайлаудың басты интригасы осы. Қажетті дауыс жинаса, орыс және популист партиялар парламентті көпшілік айналмақ. Индонезияның Сулавеси аралындағы жер сілкінісінен соң қаза болған адамдар саны 1400-ден асты. Мүрделердің иістеніп, түрлі ауру ошағына айналып кетуінен сақтанған билік мәйіттерді топтап көміп жатыр. Құтқарушылар қаза болғандар бұдан да көп екенін, үйінділердің астынан тағы қанша мәйіт жатқанын анықтау қиын екенін айтады. Тірі қалғандарды әлі де бар деп сенгіміз келеді. Бірақ мұнша уақыттан соң, мынандай апаттан соң денеден тіршілік белгісін табу қиын. Сулавесиді жер сілкінісінен бөлек биіктігі 6 метрден асатын толқыны бар цунами шайып өтті. Одан соң лай көшкіні жүрді. Ал сәрсенбі күні Сопутан жанартауы да атқылай бастады. Жеті жұтты қатар көріп жатқан мыңдаған тұрғын далада қалып, шатырда күнелтуге мәжбүр. Жергілікті биліктің хабарлауынша апаттан 190 мың адам зардап шеккен. 26 мемлекет құтқару шараларына көмектесуге әзір екендерін айтқан. Бейсенбі күні Ресейдің Ингушетия аймағында мыңдаған адам жергілікті парламент ғимаратының алдында наразылық акциясын өткізді. Олар Шешенстан мен Ингушетия арасындағы шекара белгілеу кезінде екі жақтың территория алмасуы әділетсіз болды, бұдан Ингушетия қапа қалды деп қарсылық білдірген. Екі республика арасында Совет одағы ыдыраған соң жерге талас туған. Бұл дауды шешу үшін 42-те Шешенстан президенті Рамзан Қадыров пен Ингушетия басшысы Юнусбек Евкуров жер бөлігін алмасуға келіскен. Келісімді бейсенбі күні жергілікті парламентте қолдап бекіткен. Бұған наразы болған мыңдаған тұрғын көшеге шығып, шешімді өзгертуді талап етті. Бірақ билік келісімді әділетті, екі жаққа да тиімді деп біледі. АҚШ ресейлік жеті адамға айып тақты. Вашингтон оларды әлемнің бірнеше елінде халықаралық ұйымдарға кибер шабуыл жасады деп санайды. Әділет министрлігі олардың аты жөндері мен суреттерін де жариялады. Министрліктің айтуынша олардың бәрі ГРУ қызметкерлері. Ресейліктердің құрал жабдықтары мен оны қолданып жүрген адамдары түгел қолға түсті. Олар сазайын тартады. Зардап шеккен елдердің саяси шешіміне сәйкес әрекет қыламыз және олармен біргеміз. Айыптау актісіне сәйкес жеті ресейліктің төртеуі химиялық қаруға тыйым салу ұйымының штаб пәтеріне хакерлік шабуыл жасаған үшін сәуір айында Нидерландтан шығарылған. Ал қалған үшеуі ақштағы президент сайлауын араласқан. Ресейліктерге Ұлыбритания мен Нидерландта осыған ұқсас айып тақты. Еуропа одағы мен НАТО бұл мәлімдемелерге қолдау білдірді.
Ресей көршілеріне қатысты күш қолдану, сайлауға араласу және жалған ақпарат тарату сынды ойсыз әрекетін тоқтату керек. Бұл айыптауларды Ресей сыртқы істер министрлігінің өкілі Мария Захарова қып-қызыл жала деп атады. Ұлыбританиялық әріптесіміздің бай фантазиясының шынымен шек жоқ. Бұндайды кім ойлап табады? Сол адамдарды көргім келеді. АКШ хакерлік шабуыл жасады деп сипаттаған ұйымдардың арасында халықаралық антидопинг агенттігі FIFA мен Пенсильваниядағы атом электростанциясы да бар. Бейбітшілік саласы бойынша биылғы Нобель сыйлығы конголық Денис Муквеге мен ирактық құқық қорғаушы Надия Муратқа берілді. Олар бұл сыйлықты қарулық қақтығыс кезінде сексуалдық зорлық-зомбылықты тоқтатқан үшін алды. Нобель сыйлығының Норвегиялық комитеті лауреаттарды жұма күні жариялады. Надия Мурат 2014 жылы Иракта мыңдаған езиттің бірі болып, Даиш экстремистерінің тұтқынына түсіп құлдықта болған. Үш айдан кейін қамаудан шығып, Германиядан саяси баспана алған. Надия Мурат 2 жыл бұрын Біріккен ұлттар ұйымының құлдыққа сатылғандардың құқығын қорғау бойынша елшісі болып тағайындалған. Ол Даиштің зорлығына ұшыраған Ирак әйелдері туралы жиі мәселе көтеріп жүрген белсенді. Денис Муквеге конголық гинеколог. Елдегі қарулы қақтығыс кезінде зорлыққа ұшыраған әйелдер демдеуімен айналысқан. Ол оңтүстік Киву провинциясының астанасы Букаву қаласында Панзи атты аурухана ашып, жыл сайын зорлыққа ұшырайтын жүздеген әйелді физиологиялық және психологиялық жағынан қолдап келеді. 2008 жылғы дағдарыстан соң тұралап бар бой жазған әлемдегі ірі автомобиль өндірушілер не себепті электромобиль жасауға және технология компанияларымен бірлесуге ниетті болып тұр. Парижде басталған автокөлік көрменің жаңалықтарын көрелік. Осы аптада Париж автомобиль көрмесінде бас қосқан индустриялықтары айрықша бәсекеге түсіп жатыр. Мұнда жиналған ондаған сарапшы ең үздік көлікті таңдайды. Биылғы көрмеде көптің назары электромобильдерге түсіп тұр. Соның ішінде Mercedes пен Audi алдыңғы қатарда. Бұдан бөлек көрмеде өзігінен жүретін көліктер мен ондаған стартап жобалар көрсетіледі. Бұл EQC, Mercedes-тің алғашқы EQ моделі. Электр Mercedes қандай болу керек деген сұраққа жауабымыз. Қайтарымы күмәнді жаңа батареяларға миллиардтаған доллар жұмсай отырып, компаниялар электромобильдерден пайда түсіреміз деп үміттенеді. Бөлшектері аз әрі сапалы болғандықтан электрлі моторды құрастыру аз адамның жұмысы болып қалды. Көлік өндірушілер электромобиль бағасын өсіріп тұрған литий-ионды аккумуляторды да жетілдірмек. Мұндай жаңа модель жасау шығыны көп өндіріс. Рахаттанып жүргізетін тиімді көлік. Бұл модельден жаңа дизайнымыз көрінеді. Мінсіз әрі сұлу пішін. Интерьерінде заманауи сәнге сай жетілдірдік. Renault Nissan Mitsubishi концернінің басшысы Карлос Гон әрбір компания өнімді бастан аяқ өз жасауды құп көреді дейді. Гонның сөзінше компаниясы 22 жылға дейін 14 миллион көлік сатады, оның 10% электромобиль болады деп үміттенеді. Ferrari гибрид көліктер туралы ауқымды жоспарын жариялаған соң осы аптада Audi және Mercedes компаниялары электр седандарының іштен жану қозғалтқыш орнатылған дәстүрлі автомобильден кем емес екенін дәлелдеуге тырысты. Еуропадағы автоөндірушілер Еуропа одағының 21 жылдан бастап ауаға көмір қышқыл газын таратпау талабын орындауға дайындалып жатыр. Әрі Volkswagen компаниясының зиянды дизель қалдығын шығаруға байланысты туған халықаралық даудан соң бақылау күшейе түскен. Бейсенбі күні басталған Париждегі автокөрме қазанның 14-іне дейін ашық болады. Жер жиһанды бір шарлап шықтық, елдің хабарын веб-сайтымыздан Азат News-тен біліңіздер. Тағы жүздескенше күн жақсы.